Туристер Қызғылткөлдің экологиялық ахуалын бір айда нашарлатып жіберді. Сондықтан, енді Көбейтез мемлекеттің ерекше қорғауына алынады. Мұны экология министрі Мағзұм Мырзағалиев арнайы брифинг барысында мәлімдеді. Сондай-ақ көл 49 жылға жалға беріледі деген ақпарды да жоққа шығарды. Бұған дейін аймақты сақтау үшін шлагбаум қойылсын деген де ұсыныстар айтылған. Нұр-Сұлтаннан 179 шақырым жердегі Көбейтез биыл ерекше қызыл түске боялғандықтан жұрт қызықтайтын орынға айналған. Бірақ демалушылар суретке түсіп қана қоймай, көлден лаймен қоса тұзын да шелектеп әкетіп жатты. Кейін келісін 5000 теңгеге саудалағандар да табылды. Ал жағасы қоқыс алаңына айналған. Посмотрите, я вот зря время не тратил. Сколько тапочек здесь собрал, сланцы одни. А их валом здесь вон разбросаны. Вот все, сколько смог, собрал. Вон там, сейчас туда схожу, там пособираю. Еще люди ненормальные, что ли? Брифингте бас эколог адамдар мәдениетінің төмендігінен жалпы қоқыс мәселесін шешу қиын болып тұрғанын айтады. Мәселен, Көбейтезді қойып, қалашылык демалыс орындарына келушілерді ішіп жегенін орнына тастап кетуде. Пандемия кезінде де тұрғын үйден шыққан қоқыс мөлшері әдеттегіден екі есеге артқан. Сондықтан енді қоршаған ортаны ластап, табиғатқа аяусыздық танытқандарға салынатын айыппұл көбейеді. Мұны президент те қолдап отыр. Твиттердегі парақшасында Қасым-Жомарт Тоқаев білім, экология және ақпарат министрі министрлеріне бір қатар тапсырма жүктеп, оны заңдастыруды ескертті. Сегодня вот, до обеда я разговаривал с президентом. Бүгін мен мемлекет басшысымен сөйлестім. Президент табиғатқа зиянын тигізген заң бұзушыларға қатысты жауапкершілікті күшейтуді және айыппұл құнын ұлғайту жағынан қарастыруды тапсырды. Тек біздің бірлескен күш-жігеріміз ғана еліміздің бірегей табиғи байлығын сақтауға көмектеседі. Сондықтан журналистерге, блогерлерге, экологтарға, қоғам қайраткерлеріне, қоршаған ортамызды немқұрайлы қарайтындарға айтарым. Барлығымыз бірігіп, өзіміз жол көрсетіп, әрбір қазақстандықты табиғатты құрметтеуге, оған қамқорлық жасауға үйретейік.